Ел аумағындағы шетелдік полигондардың бәрін жабу керек. Бүгін қазақ оппозициясы осындай талап қойды. Алматыда журналистермен жүздескен саясаткерлер нақты шығынды есептеп, Байқоңыр аумағындағы тұрғындар мен табиғат тартқан зардапқа татымды өтемақымен қамтамасыз ету керек деп санайды. А вдруг она бы упала, даже страшно представить на... Да, как вдруг. Так что мы не имеем права рисковать жизнью таких замечательных левобережцев. Поэтому мы считаем, что все запуски российских ракет сейчас нужно прекратить до полного выяснения ситуации и трагедии, произошедшей на Байконуре. Жиналғандар пікірінше, Ресей ғарыш саласында артта қалуда. Сондай-ақ кептелді пайдалануында тоқтатар емес. Бұны басынғандық деп бағалағандар, онда елмен достасудың қажеті қанша деп қынжылады. Тіпті елді ұлайтын ғарыш айлағының өзінен бас тарту керек. Сен өзіңнің халқыңды бірінші ауыз сумен керекті дүниемен қамтып ал, содан кейін ғарышқа ұш, одан кейін Марсқа кетіп қал. Бізге не керек ол ғарыш? Біз егер де қажет болса өзіміздің кастатымызды Ариан мен Европаның космос жүйесімен ұшыра аламыз. Неге Англия өзінің космос, сондай дамыған ел өзінің космосын неге ракетасын неге ұшырмайды? Керек жоқ оған. Германия. Германия неге ұшырмайды? Керек жоқ. Ал бізді Қазақстан, о, біз деген керемет, біз деген ғарыш дегеріп жатырмыз. Әкесінің басына ғарышы ма, ал жаңа Қарағандының маңайындағы үйлері құлап жатса, халық ауыз су іше алмай жатса, ауыл мен ауылдың арасында жол жоқ болып жатса, сөйтіп жетіп ғарышқа. Хотели российские власти запустить ракету, а получилось, что запустили свинью. Ура! Но убираем за собой. Что делаем? Ура! Бұл уақытта Оралдағы Ресей консулдығының алдында наразылық шарасы өтуде. Қазақ жерінде өзге ел зымырандарының жарылуына қарсы суретші Асхат Ахмедияров Торай Протон перформансын ұйымдастырды. Торайға Ресей туын бейнелеген суретші қазақы бас киім мен удан қорғанар киім киген. Алайда акцияға консулдық тарапынан ешкім шықпады. Ё-май, вот смотрите, какашки какие. Шара небәрі 10 минутқа созылды. Біткен соң белсендіні полиция алып өтті. Бұндай наразылық шаралары күн санап артып келеді. Ертең Астанадағы Ресей елшілігіне құлаған зымыранның моделі тапсырылмақ.